Қазақстанда тәуелсіздік күнін өзгерту туралы айтылды. Қоғам белсенділері 16 желтоқсанның орнына бұрын республика күні деп мерекеленіп, кейін елеусіз қалған қазанның 25-ін ұсынады. Айтуларынша 1986 жылғы желтоқсан оқиғасы мен 2011 жылғы Жаңаөзен трагедиясы тәуелсіздік күнінің тасасында қалып келеді. 16 желтоқсан тәуелсіздік күні дегеніңіз де дұрыс. Бірақ ол құнсыз, легитимсіз. Жаңа 14 одақтас республика одақтан шығып кеткеннен кейінгі әлгі автомат түрде айту керек болғаннан кейін қажет болғаннан кейін істей салған оқиға деп есептейді халықтың бәрі. Осындай тағы бірнеше пікір айтылды. 16 желтоқсанды кейбір белсенді желтоқсаншыларды еске алу күні деп белгілеуді ұсынды. Алайда тәуелсіздік датасын ауыстыруды қолдамайтындар да болды. Тәуелсіздік туралы заң 16 желтоқсанда қабылданса, оны қалай одан бұрын жаңа бір жарым айдай бұрынғы уақытқа көшіруге болады? Ол логикаға, қисынға келмейді ғой. Сондықтан бұл мерекені қалпына келтірейік. 16 желтоқсан менің жеке пікірім. Сол тәуелсіздік күні заң қабылданғандықтан сол қалпында қала беруі керек. Қазақстанның егемендігі туралы декларация мына ғимаратта қабылданған. Жоғары кеңестің бұрынғы ғимараты. 1990 жылы 25 қазанда Қазақстанның сол кездегі президенті Нұрсұлтан Назарбаев осы ғимаратқа арнайы баяндама жасау үшін келген. Бірақ баяндаманы парламент депутаттары тоқтатып қойып, егемендік туралы декларацияны осы жерде талқылап, сол күні қабылдаған. Қазақстан Республикасының егемендігі жарияланған күнді білесіңдер ме? Тәуелсіздік күні ше? 16 желтоқсан. Білмейді. 1996 жылы. 16 декабрь. Қай жылы? 91 жыл. Дұрыс па? 1991. Нешесі? Қазір айтамын, 19 наурыз. Егемендік ол тәуелсіздік қой. Сондай ма? Егемендік. 16 желтоқсан 91 жыл. Тарихшы Хангелді Әбжанов жастардың егемендік жарияланған күнді білмегеніне таң қалмайды. Бірақ ол егемендік декларациясы мен тәуелсіздік туралы конституциялық заңды шатастыруға болмайды. Тәуелсіздік күнін 25 қазанға жылжытуға еш негіз жоқ дейді. Декларация деген ол биліктің бір партияның ниеті ғана. Онда әлі заңдық күш жоқ. 91-дің 16 желтоқсанында конституциялық заң қабылданды тәуелсіздік туралы. Екеуінің арасында айырмашылық жер мен көк дейді. Мынау тәуелсіздік күні менен екеуі бір мазмұнда. Екеуі біріне бірі әлгі қай шығып қалады деген ой болған сияқты. Әйтпесе егемендік ол сол жыл үшін, 90 жыл үшін біздің үлкен жетістігіміз. Өйткені біз анау тас қапастан шығуға дайын екенімізді айттық. Егемендік туралы декларация қабылданған 25 қазанды Қазақстан 2001-2009 жылдар арасында мемлекеттік мереке ретінде тойлаған. Кейін мемлекеттік мерекелер тізімі қайта қаралғанда санаттан шығып қалған. Асылхан Мамашұлы, Тоқмолда Құсайынов, Азат Ньюс.